Ресей халқының қабырғасын қайыстырған Кемерово қаласындағы қайғылы жағдайға байланысты сыр жұртшылығы көңіл қошын білдіріп, қайғысына ортақтасты. Ресми дерекке жүгінсек, Кемерово қаласында зимне, вишне, ойын-сауық орталығында орын алған оқиғадан 64 адам бақилық болды. Тағы 50-ге жуық азамат әр түрлі жарақат алған. Осы оқиғаға байланысты Қазақстан түкпір-түкпірінде қолдау көрсету шаралары ұйымдастырылуда. Қызылордалықтар да тағзым алаңына жиналып, көрші мемлекеттің қайғысына ортақтасты. Бұл оқиға аяқ астынан орын алғанда барлығымызға да ауыр тиді. Қыршын кеткен сәбилерге жанымыз өте ашыды. Бүкіл ел болып, бүкіл Қазақстан болып, оның ішінде мына бүгін Қызылорда қаласында барлығымыз осы орталық алаңға жиналып, мәңгілік алауын жағып, қыршын кеткен сәбилердің рухтарына тие берсін деген ниетпен аппақ шарларды аспанға ұшырдық. Кемеровадағы адамдардың жартысы балалар болғаны өте өкінішті. Мен оғағына естігенде қатты қобалжып мұңайып қалдым. Осы Қызылордада және тағы да басқа қалаларда ондай жағдай ешқашан болмайсын деп тілеймін. Жиналғандар айдың күннің аманында қыршыннан қиылған жандарды еске алу ниетімен бір сәт үнсіздік жариялады. Мұнан соң аспанға ақ шарларды ұшырды. Тағзым алаңына жан түршігерлік оқиғадан зардап шеккен жандарға қолдау білдіріп, жасы да жасамысы да жиналды. Сыр елі аспанға ұшырған мына ақ түсті шарлар бейбітшілік пен ізгіліктің көрінісі іспеттес. Жиналған жұртшылық мәңгілік алау жанына гүл шоқтары мен ойыншықтарын қойды. Тағзым алаңына көңіл қошын білдіре келгендердің тілегі бір. Мұндай жағдай енді еш жерде қайталанбаса екен. Құдайберген Махамбетәлі, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.